Костенко шахтасында қаза болған кеншілердің 46 отбасына 10 жылдық еңбекақы көлемінде өтемақы төленді. Бұл туралы Қарағанды облысының әкімі хабарлады. Аймақ басшысы сондай ақ ArcelorMittal Теміртауға қатысты жағдайды баяндады. Айтуынша, апат себептері әлі де анықталуда. Асыраушысыз қалып, қара жамылған отбасыларға қандай қолдау көрсетіледі? Өңірде өнеркәсіп қалай дамуда? Сюжетте тарқатып айтамыз. Қарағанды облысындағы шахтада болған қайғылы жағдай ірі кәсіпорындарды жекешелендіру мәселесінің шетін шығарды. Еске салайық, төтенше жағдай салдарынан 46 кенші қаза болды. Президент пен үкімет марқұмның туыстарына қайғыра көңіл айтып, көмек қолын созуға уәде берген еді. Күні кеше Қарағанды облысының әкімі берілген уәде орындалды, міндетімізді атқардық деп есеп берді. Назначено государственное социальное пособие по случаю потери кормильца. Асыраушысынан айырылу бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы белгіленді. Бұдан бөлек қаза болған кеншілердің отбасыларына басқа да көмек көрсетіледі. ArcelorMittal Теміртау компаниясы тарапынан 44 отбасыға 10 жылдық еңбекақы көлемінде өтемақы төленді. Марқұм болған шахтерлардың, олардың жұбайларының несиесі толық өтелді. Сонымен қатар әр отбасы мүшесіне 18 шаршы метрден кем емес пәтер табысталады. 18 жасқа дейінгі балаларға сақтандыру төлемдері тағайындалады. Қараша айының басында сол өңірде тағы да жанжал туындады. Апат салдарын жойып, кеншілердің мүрделерін шығаруға күш салып жатқан құтқарушылар еңбек жағдайына наразылықтарын жеткізді. Айтуларынша, басшылық барлығына салғырт қарайды екен. Қару жарақтарымыз, демалатын өкпе, түгелі, ескі, 5 жыл, 10 жыл өтіп кеткен, мерзім өтіп кеткен, сонымен жұмыс істеп жүрміз. Әні міні деп жалақында көтереміз, жалақыда да жоқ. Облыс әкімі жағдайға қанық екенін, проблемалардан хабардар екенін жеткізді. Да, мы знаем, там проблему поднимали, горноспасатели. Я құтқарушылар мәселені көтерді. Біз ол жерге бардық, компания басшылығына қатысты нақты қандай талап қойылғанын тыңдадық. Қазір ол мәселелер біздің бақылауымызда. Қыс мезгілінің де ауылы алыс емес. Елдегі жыл сайын қайталанатын бір проблема жылу электр орталығы. Жиында ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі жылу электр орталығы туралы сөз болды. Тұрғындар компания басшылығы ауысып жатқан кезде қыстың көзі қырауда бүрсен қағып отырмаймыз ба деп алаңдайды. Ал облыс әкімі болса, қала жылусыз қалмайды деп сендіріп отыр. На сегодняшний день 4 котла работает, 5-й. Қазіргі уақытта 4 қазандық жұмыс істеп тұр. 5-шісі 20-шы қарашада, 6-шысы 30-шы қарашада пайдалануға беріледі. Қазір 7-ші қазандық құрылысы жүріп жатыр. Келер жылдың сәуір айында мердігер жұмысты аяқтауы тиіс. Қала жылусыз қалмайтынына кепілдік беремін. Ермағанбет Бөлекбаев облыстың 3 басты проблемасын жіпке тізді. Солардың бірі ArcelorMittal Теміртау және шахтерлар мәселесі. Сондай ақ экология және коммуналдық желілердің тозуы да күн тәртібінде тұрған сұрақтар. Айта кеткен жөн, өңірде бизнес тұрақты даму үстінде. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы.